Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Мен Нағиман Мұратқызы, Қызылорда қаласы Қалтай Мұхамеджанов атындағы 1-ші мектеп гимназиясының тарих пәні мұғалімі. Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілей отырып, дүниежүзі тарихы сабағын бастаймын. Бүгінгі сабақтың тақырыбын анықтау үшін экрандағы иллюстрацияларға назар салып, оларды не байланыстыру мүмкін, берілген суреттер нені байқатады деген сұрақтарға жауап іздейміз. Дұрыс айтасыңдар. Ендеше бүгінгі сабағымызда бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтаудағы халықаралық және аймақтық ұйымдар туралы айтамыз. Сабақтың мақсаты сіздің білетініңіз, халықаралық және аймақтық ұйымдардың құрылуы, сіздің меңгеретініңіз, бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтаудағы халықаралық және аймақтық ұйымдардың қызметі. Бүгінгі сабақта кездесетін негізгі терме сөздермен таныс болайық. Апартеид, миссия, резолюция. Оқушылар осы терме сөздердің анықтамасын дәптерлеріне түсіріп қоясындар. Апартеид нәсілдік белгілеріне бола байырғы тұрғындарды арнаулы қамаушада оқшауландырып ұстау арқылы саяси, әлеуметтік, экономикалық және азаматтық құқықтарынан айыратын нәсілдік кемсітушіліктің шектен шыққан түрі. Миссия бір мемлекеттің басқа мемлекеттегі тұрақты дипломатиялық өкілеттілігі. Резолюция, съезд, конференция, алқалы жиындарда қандай да болмасын сұрақты талқылаудың нәтижесінде шығарылған шешім. Біріккен ұлттар ұйымы 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін ксро ақш қытай және ұлыбритания мемлекеттерінің белсенділік танытуымен 1945 жылы сан францискодағы конференцияда антигитлерлік коалицияға мүше мемлекеттердің ұсынысымен күштерін біріктіру мақсатында құрылған егеменді мемлекеттердің халықаралық ұйымы. Біріккен ұлттар ұйымының бас кеңсесі Америка Құрама Штатындағы Нью-Йорк қаласында орналасқан. Біріккен ұлттар атауын ақш президенті Франклин Рузвельт ұсынды. Декларациясы Сан-Францискодағы 1945 жылы 24 қазанда қабылданды. Бұл біріккен ұлттар ұйымының күні деп жарияланды. Қазақстан 1992 жылы 2 наурызда біріккен ұлттар ұйымына мүше болып қабылданды. Біріккен ұлттар ұйымының мақсаты бүкіл әлемде бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтау, ұлттар арасындағы достық қатынастарды дамыту, халықаралық мәселелерді шешуде, халықаралық ынтымақтастықты жүзеге асыру мен адам құқығын құрметтеуді қолдау, осы мақсаттарға қол жеткізуде ұлттардың бірлесіп әрекет ететін орталығы болу. Осыған қарай, біріккен ұлттар ұйымының басты міндеттеріне қару таратуды болдырмау, жаппай қырып жоятын қаруларды жою және қысқарту жатады. Бұл бағыттағы біріккен ұлттар ұйымының қызметінің нәтижелері бойынша мынадай келісімдер жасалды. 1967 жылы ядролық қаруды ғарыштық кеңістікке орналастыру, қарулануының басқа да түрлерін шектейтін немесе тыйым салатын, 1968 жылы ядролық қаруды таратпау жөнінде, 1971 жылы ядролық қаруды мұхиттар мен теңіз түбіне орналастыруға тыйым салатын, 1972 жылы бактериологиялық қаруларды шығару және жинауға тыйым салатын, 1992 жылы химиялық қаруларды шығару және жинауға тыйым салатын, 1996 жылы ядролық сынақтар жүргізуге жалпы тыйым салатын, 1997 жылы жер бетіндегі миналарға тыйым салатын келісімдер жасалды. Біріккен ұлттар ұйымының әлемдегі бейбітшілікті қамтамасыз етудегі қызметі әртүрлі жолмен жүзеге асырылады. Атап айтатын болсақ, оңтүстік Африкадағы апартеидке қарсы ұзақ жүргізген күрес, Намибияның тәуелсіздігіне қолдау көрсету, Батыс Сахараның келешектегі мәселелері бойынша референдумды жүргізу барысында көмек көрсету, Гвинея, Бисау, Сомали, Орталық Африка Республикасы, Батыс Африка өңірінде бейбітшілік орнату қызметінде жалғасын тауып отыр. 2002 жылдан бастап Біріккен ұлттар ұйымының міндетіне Ауғанстанға көмек көрсету жұмысы кіреді. Жаммур мен Кашмир штатындағы Үндістан мен Пәкістан арасындағы соғысты тоқтату мақсатында бақылауды жалғастырды. Шығыс Тимордағы Үндістан мен Португалия арасындағы келіссөздер нәтижесінде 2002 жылы 20 мамырда Тимор-Лешти мемлекеті құрылды. Ал таяу шығыста Араб-Израиль шиеленісіне баса көңіл аударып отыр. 2003 жылы Иракқа көмек көрсету мақсатында Біріккен ұлттар ұйымының миссиясы құрылды. 2004 жылы 28 маусымда Ирак егемендігін қалпына келтіріп, халқы өз саяси құқықтарын жүзеге асыру мүмкіндігіне ие болды. Ал Еуропада бұрынғы Югославиядағы шиеленістерді реттеуге тырысуда. 1992-95 жылдары Хорватиядағы қауіпсіздік пен бейбітшілікті қалпына келтіруге, Македония Республикасы соғысқа араласпау үшін Босния мен Герцеговинаны қорғауға кірісті. Гватемалада
Біріккен ұлттар ұйымының әрекет етуімен ұйымдастырылған келісімдер 35 жылдық азамат соғысын тоқтатты. 2004-2005 жылы Гаитидегі жағдайды тұрақтандыру үшін Біріккен ұлттар ұйымының миссиясын құрды. Оқушылар, Біріккен ұлттар ұйымы туралы түсінгенімізді байқау мақсатында бірінші тапсырмаға назар аударамыз. Бірінші тапсырма: сөйлемдерді толықтырыңыз, бос орындарға дұрыс жауаптарын қойыңыз. Енді өзіміздің жауабымызды дұрыс жауаппен салыстырып көрейік. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін 1945 жылы Сан-Францискодағы конференцияда антигитлерлік коалицияға мүше мемлекеттердің күштерін біріктіру мақсатында құрылған егеменді мемлекеттердің халықаралық ұйымы Біріккен ұлттар ұйымы деп аталады. Біріккен ұлттар ұйымының бас кеңсесі Нью-Йорк қаласында орналасқан. Біріккен ұлттар атауын АқШ президенті Франклин Рузвельт ұсынды. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы қауіпсіздік мәселелерімен айналысатын және Солтүстік Американың, Еуропа мен Орталық Азияның 57 елін біріктіретін халықаралық өңірлік саяси бірлестік. Қазақстан Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына 1992 жылы 30 қаңтарда мүше болып қабылданды. 4Т, яғни Trust, Tradition, Transparency, Tolerance ұранын басшылыққа ала отырып, Қазақстан 2010 жылы осы ұйымға төрағалық етті. 1992 жылы Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының форумы құрылды. Ал бұл форумның міндеттері қандай? Қарулану, қарусыздануды бақылау бойынша келіссөздер жүргізу, қауіпсіздік пен сенімді нығайту, қауіпсіздік мәселелері бойынша тығыз ынтымақтастықпен үнемі кеңес беріп отыру, шиеленістердің туындау қатерін төмендету. Сондай-ақ форум сенім мен қауіпсіздікті нығайту шараларын жүзеге асыру мен дамытуға және олардың орындалуын бағалау бойынша жыл аралатып жиналыстар өткізуге жауап береді. Енді Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы қызметінің негізгі бағыттарына тоқталайық. Ұйым әскери саяси салада ашықтық, айқындық, ынтымақтастық жолымен әскери қауіпсіздікті көтеруге тырысады. Жыл сайын Еуропадағы қарулы күштер туралы келісім аясында ақпараттармен алмасу жұмыстарын жүргізеді. Шиеленістердің алдын алу, шиеленістерден кейін реттеу жұмыстары шекаралық мониторинг аясында қызмет атқарады. Лаңкестікпен күресті күшейту бойынша да қызмет атқарады. Ынтымақтастық форумы қауіпсіздік саласында әскери реформа бойынша саяси келісім негізін қамтамасыз етеді. Енді екінші тапсырмаға назар аударамыз. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының негізгі бағыттарына ассоциация жасаймыз. Өзіміздің жауабымызды дұрыс жауабымен салыстырып көрейік. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының негізгі бағыттары: әскери саяси, қарулануды бақылауға алу, шекараларды басқару, даулы мәселелерді реттеу, полициялық операциялар, шиеленістердің алдын алу, лаңкестікпен күрес. Солтүстік Атлантикалық келісім ұйымы 1949 жылы 4 сәуірде құрылған әскери саяси ұйым. Бұл НАТО-ның мақсаты басқыншылыққа қарсы тұру үшін мүше елдердің жеке және ұжымдық қабілетін нығайту, мүшелер арасындағы шиеленістерді бейбіт түрде шешу және олардың арасындағы байланысты дамыту деп жарияланды. Міндеттеріне мүше елдердің қауіпсіздігіне қатысты кез келген мәселе бойынша одақтас елдермен кеңес өткізу кірді. КСРО мемлекеті және 1925 жылы құрылған Варшава шарты ұйымы құлағаннан кейін НАТО блогы өз жұмысын тоқтатпай шығысқа қарай кеңейе түсті. НАТО-ның құрамында Еуропаның 10 елі, АқШ, Канада, сонымен бірге 1999 жылы Польша, Венгрия, Чехия, 2004 жылы Болгария, Латвия, Литва, Румыния, Словакия, Словения, Эстония, 2009 жылы Хорватия, Албания, 2017 жылы Черногория мемлекеттері еніп, қазіргі таңда 30 ел мүше болып отыр. 2003 жылдан бастап Қазақстан аумағында НАТО стандарты бойынша Қазбат бітімгершілік батальоны контингентінің оқытуы жүріп жатыр. 20-шы ғасырдың аяғы, 21-шы ғасырдың басында НАТО әскерлері келесі шиеленістерге қатысты. Кувейттегі Иракқа қарсы соғыс және Ирак жеріндегі Біріккен ұлттар ұйымының қамқорлығымен болған соғыс, бұрынғы Югославия аймағында болған соғыс, Ауғанстандағы соғыс және Ливиядағы соғыс. Оқушылар, үшінші тапсырмаға назар аударамыз. Үшінші тапсырма: НАТО құрамындағы елдердің мүше болған жылдарын анықтаймыз. Дұрыс жауап мен өз жауаптарыңды салыстырып көріңдер. НАТО құрамындағы елдердің мүше болған жылдары: Албания
2009 жылы, Болгария 2004 жылы, Польша 1999 жылы, Черногория 2017 жылы мүше болып енді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы 1996 жылы Шанхай бестігі деген атаумен құрылған халықаралық ұйым. Қазақстан, Қырғызстан, Қытай, Ресей, Тәжікстан, 2001 жылы Өзбекстан мемлекеті ұйымға кірген соң Шанхай ынтымақтастық ұйымы деген атпен тұрақты түрде жұмыс жасай бастады. Бұл ұйымның мақсаты өзара сенім, достық пен тату көршілікті нығайту, саяси, сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық, мәдени, білім беру, энергетикалық, көлік, экологиялық және басқа салалардағы ынтымақтастықты қолдау. Шанхай ынтымақтастық ұйымы халықаралық аренада өзін таныта бастады. Яғни 2001 жылы 11 қыркүйектегі лаңкестік актілерге жауап қайтарып, 14 қыркүйекте арнайы мәлімдеме жасады. 2002 жылы Пекинде кезектен тыс жиналыс өткізді. 2003 жылы Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер қарулы күштерінің бірлескен лаңкестікке қарсы оқу-жаттығулары өтті. 2004 жылы 2 желтоқсанда Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы Шанхай ынтымақтастық ұйымына бақылаушы мәртебесіне ұсыну туралы резолюцияны қолдады. Оқушылар, бүгінгі тақырыпты меңгергендігімізді байқау мақсатында 4 тапсырманы орындаймыз. 4 тапсырма – ақпараттың нақтылығын анықтаңыз. Өздеріңіздің жауаптарыңызды дұрыс жауабымен салыстырып көріңіздер. Халықаралық қатынастар 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін нығая бастады. Ақиқат, Біріккен Ұлттар ұйымы 1945 жылы құрылды. Ақиқат, Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымына төрағалық етті. Бұл жалған. Шанхай ынтымақтастық ұйымына 30 мемлекет кіреді. Жалған. Қазақстан Еуропада қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымына мүше болып, 1992 жылы 2 наурызда кірді. Бұл жалған. Қазақстан Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына 2010 жылы төрағалық етті. Ақиқат. НАТО 1955 жылы құрылған ұйым. Жалған. Біріккен Ұлттар ұйымы Араб-Израиль мәселесін шешу ісіне араласты. Бұл ақиқат. Варшава шарты ұйымы өз қызметін бүгінгі күнге дейін жалғастыруда. Бұл мәлімет жалған. 57 елді біріктірген халықаралық өңірлік саяси бірлестік Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы. Бұл ақиқат. Жарайсыңдар оқушылар, енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Көптеген қауіп-қатерлер бүгінгі таңда жаһандық сипат алуда. Әлемде бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтауда мемлекеттердің бірлескен әрекеттерінде халықаралық ұйымдардың қызметі ерекше рөл атқарады. Елімізде тек тыныштық орнасын. Оқушылар, келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.